Шымкентте түнгі сағат 1-лер шамасында ірі жол апаты тіркелді. Жол көлік оқиғасы Арғынбеков және Байтұрсынов көшелерінің қиылысына тіркелген. Мұнда Toyota және ВАЗ-99 көліктері соғысып қалды. Toyota көлігі жүргізушінің айтуынша, ол Арғынбеков көшесінің бойымен Өтеген көшесі жақтан Бәйдібек би даңғылына қарай бет алған. Ал ВАЗ көлігі оған қарама-қарсы Арғынбек көшесінің бойымен келе жатып, Байтұрсынов көшесіне қарай бұрылмақ болады. Сөйтіп Toyota жүргізушісінің айтуынша, ВАЗ көлігінің иесі Toyota-ға жол бермеген. Жылдамдығын тоқтатпаған күйі келген джип көлігі жеңіл машинаның жанынан соғады. Қат соққыдан ВАЗ көлігі жолдың шетіндегі талдың арасына барып тұрып қалды. Соққының салдарынан ресейлік көліктің ішінде отырған екі адам жарақат алды. Оларды жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Оқиға орнына полиция қызметкерлері де келді. Жол апатының салдарынан екі көлік те қатты қираған. Айта кету керек, дәл осы уақытта бұл көшелердің қиылысындағы бағдаршам жұмыс істеп тұр, дейді куәгерлер. Қазір полиция қызметкерлері қай жүргізушінің жол жүру ережесін бұзғанын анықтау үстінде. Сараптама тағайындалып, сотқа дейінгі тергеу тексеру басталды. Таяуда облыстық төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына Самал 3 шағын ауданының тұрғындары хабарласады. Көмек сұраған азаматшаның айтуынша, есіктің ауласында жылан жүр. Оны көрген балашаға қорыққаннан үйге кіріп кеткен. Үйде ересек адам жоқ. Көрсетілген мекенжайға келген құтқарушылар ұзын таяқтың көмегімен шақыртусыз келген жыланды ұстап алды. Абырой болғанда бауырымен жорғалаушы бұл уақытқа дейін ешкімге тиіспеген. Құтқарушылар дала жәндігін ұстап алып, адам аяғы баспайтын жерге алып кетті. Кешкі уақытта осы құтқару жасағына тағы бір хабар түседі. 18-ші шағын ауданының тұрғыны хабарласып көмек сұрайды. Айтуынша, сыртқа шыққан кезде есік жабылып, кілттеніп қалыпты. Ал іште 1,5 жасар баласы қалып кеткен. Есікті ары-бері тартқылап аша алмаған азаматша құтқарушылардан көмек сұрауға мәжбүр болады. Көрсетілген мекенжайға келген арнайы жасақтың 3 маманы ашқыш пен бұрағыштың көмегімен есіктің құлпын бұзып ашты. Абырой болғанда сәби ешқандай жағдайға ұрынбаған. Тіпті қорқып та үлгермесе керек, бөтен адамдар көріп бөлменің арғы бетіне қашып кетті. Қорқмасын ба, айлып жүр. Ай, бізің сапа болды. Қорқмасын ба, болды.